Сәлем достар, сіздермен Сарыағаш тәттілері. Бүгінгі бағдарламада біз сіздермен қыстың қамын жаз ойла дегенде керемет сусын, қыста ішетін мохито компотын дайындайтын боламыз. 3 түрлі мохито компотын дайындаймыз. Бұл жерде өріктен, шиеден және алмадан. Сіздерге барынша қолымнан келгенше түсіндіріп астына жазып қалдыруға тырысамын және описание бөліміне жазып қалдырамын. Және де біз осындай керемет компотымызды дайындай отырып кезекті қиссамызды баяндаймыз. Бүгінгі қиссамыздың тақырыбы жерден топырақ әкелу қиссасы. Ұлық Алла Жебірейілге: сен жерге бар да бір уыс топырақ әкел деп бұйырды. Періште келген кезде топырақтың көңілі босап, езіліп тұр екен. Жерді көріп Жебірейілдің де көңілі босады. Жер, сен неге жылайсың? Деді. Адам менің бір бөлшегімнен жаралған соң, олар мен үшін қымбат. Ертең олар бір-бірімен қырқысады, ұрсады, қан төгеді. Соны ойласам, қабырғам қайсып, жаным езіледі, деді. Жебірейіл періште кері қайтады. Ұлық Алла: ей Жебірейіл, неге топырақ әкелмедің? Деді. Ол: жердің көңілін қимадым, деп жердің қайғысын жеткізді. Онда адам мен адамды дос қылатын періште сен боласың. Уахиды сен тасисың. Барлық сүйінші хабар сенен болады, деді. Екінші бұл іске Мәкәйілді жұмсады. Ол келсе, жер тағы да мұңайып жатыр екен. Мәкәйіл: жер, сен неге мұңаясың? Деді. Менен өсіп өнетін адам менің де бір балам емес пе? Олар періште емес, ас ауқатқа мұқтаж, қарындары ашады. Олардың ризық несібесі қалай болады деп уайымдаймын, деді. Мәкәйіл жерді жұбата алмай, Алланың құзырына қайта келді. Ұлық Алла: әй Мәкәйіл, топырақ қайда? Деді. Мәкәйіл жердің қайғысын Құдайға жеткізді. Ұлық Алла: онда сен жер бетіне ризық шашатын періштен боласың. Адам ұрпағы ризық несібесін қара жерден еңбек етіп шығарсын, деді. Үшіншісінде топыраққа Ысырапылды жұмсады. Жер Ысырапылға: тәні топырақтан жаралған соң, адам баласы суыққа тоңады, ыстыққа қаталайды. Сол кезде олардың жайы не болмақ? Мен осыны ойласам, іші бауырым су болады, деді. Ысырапыл жердің бұл арызын да Ұлық Аллаға жеткізді. Ұлық Алла бүгіннен бастап жердегі табиғатты түрлендіріп, ауа райын реттеп отыратын періштем сен боласың, деді. Ұлық Алла ең соңынан Әзірейілді жұмсады. Әзірейіл өзге періштелерде емес, мінезі қатты екен. Ол жерге келе сала бір уыс топырақты қырнап алды. Жер: әй Әзірейіл, топырақты сұрап алсаң болмай ма? Деді. Періште: Ұлық Алланың айтқаны екі болмайды. Алла не бұйырса, сол болу керек. Ұлық Алла ешқашан жамандыққа бұйырмайды, деді де ұшып кетті. Ұлық Алла Әзірейілдің қаттылығын көріп: адамның жанын алатын сен боласың, деді. Әзірейіл мына сөзді естігенде түрі қуарып сала берді. Алла тағала: әй Әзірейіл, неге қайғырдың? Мені жамандыққа бұйырмайды деп өзің айттың ғой, деп өз сөзін өзіне куә етті. Я Ұлық Алла, менің солай дегенім рас. Бірақ адам ұрпағы әрбір қазадан соң мені қарғайды ғой. Ет жақын бауырынан айырылған жандар мені жек көріп кетеді. Қала берді, олардың арасында сенің сүйікті достарың, пайғамбарларың болады. Олардың жанын жақындарым қалай аламын? Олардың аласына қалғым келмейді, деді. Ұлық Алла: Әзірейіл, сен қайғырма. Мен оларға қазаны сан түрлі сылтаумен жіберемін. Олардың бірі дерттен, енді бірі апаттан опат болады. Олар ажалдарын сол себептерден іздейді. Сені көрмейді, сөкпейді. Жақсылықты да, жамандықты мен жаратамын, деді. Сол кезде барып Әзірейілдің көңілі орнықты. Әзірейіл періште топырақты жерден сұрамай алғандықтан адамның жанын да сұрамай алатын болды. Ұлық Алла адамның бет әлпетін Меккенің топырағынан жаратыпты. Сол себепті иманға үйіп, адамға Меккеге бет түзеп, құлшылық ету парыз болыпты. Егер бір кісі дәл өзінде адам баласының бетінен әділетсіз ұратын болса, Меккенің топырағы сол адамды қарғайды екен. Адамның бір қолын батыстың, бір қолын шығыстың топырағынан жаратады. Сол себепті адам баласы қалаған тарапынан ұнатқан бұйымына қол жеткізетін болыпты. Екі аяғын мәңгі бақи тоңғатып жататын солтүстік тараптың топырағынан жасапты. Адам аяғының мықты әрі суық болатыны содан қалыпты. Бағдат пен Шам аймағының топырағынан кіндік пен қарын тұсын жаратады.
Сондықтан Бағдат пен Шам аймағы мәдениет пен ілім білімнің ошағына айналыпты. Адамның кеудесін таудың топырағынан жаратады. Тәкаппарлыққа ұрынғанда көкіректің көтеріліп кететіні содан екен. Ал арқа балшығын Сахараның шағыл құмынан елегендіктен адамның жон арқасы өте төзімді болыпты. Ал ет жүректі Ұлы Алла ерекше хикметпен жаратады. Жүректі жер бетінің барлық сазынан үлес алып біріктіріп билепті. Ет жүрек рух пен ақылдың, парасат пен қайраттың түпкі мекені болғандықтан, оның ішкі сарайын сайтан кіре алмайтын өте құпия, берік қамал етіп жасапты. Күнәға белшеден батқан пенденің соңғы сәттіде іштен жалбарынып, Алланың рахметіне ілігетін мүмкіндігі содан қалыпты. Жүректің ішкі айнасын бауырмалдық қасиеттермен әшекелепті. Мейірімді Ұлы Алла адам ұрпағын жер бетіндегі барлық адам баласының бір жүрек, бір тілекте өмір бақи бейбітшілікті аңсаумен өмір сүргенін қалапты. Қаптаған адам ұрпағы бірін-бірі жазбай тезірек тану үшін оларды сан түрлі ұлттар мен ұлыстарға бөліпті. Әлемдегі күллі адам баласының қуанышы мен қайғысының, қасіреті мен берекетінің ұқсастығы содан екен. Топырақ келген соң Ұлы Алла: «Әй Жебірейіл, сен мейірімділік, қайырымдылық және махаббаттың желінен самал әкел» дейді. «Әй Исрафыл, сен пәк рахметіңнің бұлағынан су әкел» дейді. «Әй Мәкәйіл, сен оттан жалын әкел» деді. Осылайша Ұлы Алла адамды топырақтан жасарда тағы 3 затты қосыпты. Оның бірі жел, бірі су, бірі от болыпты. Оттан нәпсі жаралыпты. Сондықтан нәпсінің сипаты от сияқты жан жағын жалмап тұрады. Адамды ашу қысқанда екі бетінің өртеніп кете жаздайтыны осының нышаны екен. Ашу буған адамға суық сумен дәрет ал деп кеңес беру содан қалыпты. Ұлы Алла адамның денесіне нәпсі шоғының әлсіз жалын ғана тартып, нәпсі отының адам баласына пайдасы жоқ. Бұл тек оған зарар береді. Бұдан бақыт табудың жалғыз ғана жолы бар. Адам ұрпағы бақталастыққа салынып, нәпсі шоғын үрлемесін. Өзінде бармен көз көріп, өзгеден артық бола алмайды. Пайда емес, ар ойлағандар ғана қатарынан озық шығады. Баянсызға құл болып, жалған намыс жыртқан сайын, олар нәпсі шоғын қоздыра түседі. Кімде-кім қу пәниде нәпсі отының лаулап жануына ерік берсе, өзі де тозақ отына отын болады. Парасатты пенделерім өле өлгенше нәпсі отын маздатып қана ұстасын, сонда ғана қорлықтан құтылады деді. Судан көңіл жаралыпты. Адамның көңілі босағанда жылайтыны, іші бауыры су болатыны сол екен. Ұлы Алла: «Мен көңілді мөп-мөлдір пештің суынан жараттым. Көңілін кіршіксіз ұстаған тақуалар назарымда болады. Көңіл айнасын былғап алғандар екі дүниеде де қор болады. Көңілі таза пендемді жұмақтың бұлағына жуындырам» деді. Адам жанын желден жасапты. Жан шіркіннің қайнаған тіршілікте бірде жігерленіп, енді бірде жүні жығылатыны осыдан екен. Тән жасайтын балшықты елеген кезде 40 жыл қайғы жаңбырымен, 1 жыл шаттық суымен суарады. Тіршілікте қуанышты сәттің аз болып, қайғылы кездің көп болатыны содан екен. Ұлы Алла шаттық жаңбырын екінші етіп жауып отырғандықтан, адам баласы қандай да бір қайғыдан соң артынша шаттыққа кенелетін болыпты деп бүгінгі қиссамызды аяқтаймыз. Ал достар, міне осымен біздің кереметтей сусындарымыз да дайын. Егер менің видеоларым, қиссаларым ұнаған болса, менің каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып қойыңыздар. Сіздердің әрбір лайктарыңыз, комментарийларыңыз маған күннен-күнге шабыт сыйлары анық. Ал достар, өмірлеріңіз мәнді, дастархандарыңыз дәмге толсын. Жақсы сау болыңыздар. Келесі бағдарламада кездескенше.